Облыс орталығындағы көп қабатты үйлердің тұрғындары ауласына бетон блоктар орнатып тастаған. Алайда ондай бөгеттер жедел жәрдем мен өрт сөндірушілердің көліктеріне кедергі келтіріп жатыр. Құтқарушылар осы қиындықты шешу мақсатында рейдтік іс-шара ұйымдастырды. Толығырақ тілшіміз Маржан Қасымбек тарқатсын. Оқыс оқиға орын ала қалса, құтқарушылар ең бірінші болып жетеді. Алайда олардың тиісті жерге жылдам келуіне кедергі болатын бірнеше жайт бар. Мәселен, көшеде дабыл дауысын естісе де, кей жүргізушілер мамандарға жол бермейтін көрінеді. Тәртіп сақшылары арнайы рейд барысында мұндай жандарды тоқтатып, әкімшілік хаттама толтырды. Енді олар 12 000 теңге көлемінде айыппұл төлеуі тиіс. Тағы құтқарушыларға бетон блоктарда кедергі келтіреді. Мысалы, мұндай дүние Горки көшесіндегі 175-ші үйдің ауласына қойылыпты. Оны қазір мамандар алып тастап жатыр. Бұған баспана иелерінің кейбірі қарсылық танытты. Олар бөгеттер алынғасын, жүргізушілер жоғары жылдамдықпен жүреді дейді. Бұл тұрғындардың өміріне қауіпті. Они сами нарушают. Ауладан көбіне өзгенің емес өзіміздің көліктер өтеді. Бетон блогы барда машиналар ақырын жүретін. Енді жылдамдықты арттырары сөзсіз. Балаларымызға барынша сақ болуға жет. Сонда ешқанда оқыс оқиға орын алмайды. Құтқарушылардың сөзінше, облыс орталығында тағы 48 аулада дәл осындай бетон блоктар жатыр. Қалалық төтінше жағдайлар басқармасының қызметкерлері алдағы уақытта кедергілердің барлығы алынатындығын мәлімдеді. Осындай рейдтерді тұрақты түрде ұйымдастырамыз. Шара барысында аулалардағы бетон блоктар алынып тасталынады. Себебі олар бізге және жедел жәрдем қызметкерлерінің жұмысына кедергі келтіреді. Жалпы жыл басынан бері Петропавлда 174 өрт оқиғасы болған екен. Төтінше жағдай салдарынан 10 адам қаза тапқан, ал 4 тұрғынды күйік шалыпты. Маржан Қасымбек, Рустам Тілеужанов, муниципалдық телеарна.